Жақсылық жасауға жаны құмар жандар бүгін Петропавлда Асар облыстық волонтерлер слеті өтті. Жиында жыл көлемінде ілкімді істерімен көзге түскен еріктілер жеті номинация бойынша марапатталды. Үлкенге құрмет, кішіге ізет танытатын жастармен әріптесім Алдияр Айтпаев жүздесіп қайтты. Жаз болса жарқыраған көлдің бетая. Асыл Ахметованы желі қолданушылары жылқышы қыз деп танып жатады. Бойжеткен бір жыл бойы әлеуметтік желіде белсенділік танытып, нағыз қазақ қызының түр тұлғасын көрсетуде. Асыл ұлттық құндылықтарымызды насихаттап жүр, өз ауылының тыныс тіршілігінде көрсетеді. Ал ең бастысы заман игілігінің мүмкіндігі арқылы жұртшылықты көмекке мұқтаж жандарға көңіл бөлуге шақырады. Бүгін Асыл Асар облыстық волонтерлер слетінде Асыл Мұра номинациясы бойынша марапатталды. Яғни әлеуметтік желі арқылы ұлттық құндылықтарды насихаттап, көпшілікке таныстыруға өзінің бір үлесін қосқан үшін. Біраз оқырмандарым жиналғасын, сол себептен мен арасында сборлар ашып, кішкентай бүлдіршіндердің еміне қор жинап жүрдім. Қазір көбісі әлеуметтік желіде отырады, және де келер ұрпаққа дұрыс бағыт көрсетіп, жақсы үлгі көрсетейін деп шештім. Бүгін оқушы Юлия Штракта марапатқа ие болды. Ол аз қамтылған отбасылардың үйіне барып, балаларына сабақ оқуға көмектеседі. Учусь на отлично. Өзімнің оқу үлгерімім жақсы, сол себепті осы білім бағытын таңдадым. 5-6 сынып оқушыларына қосымша сабақ берем, білгенім мен бөлсем. Бұдан бөлек өзге де волонтерлермен қосылып, зейнеткерлерге де көмектесеміз. Жалпы бүгін еріктілер жиналған іс-шарада 7 бағыт бойынша 21 жас марапатталды. Олардың әрқайсына 30 000 теңге көлемінде ақшалай сыйлық пен кәдесый тарту етілді. Айта кету қажет, жалпы ұлттық біргеміз жобасын үздіктерін анықтау жыл сайын ұйымдастырылады. Біргеміз жалпы ұлттық проектін 7 бағыты бойынша әр номинацияда 3 үздік волонтер. Ол 7 бағыт туралы айтап кетсем, білім, таза әлем, үміт, саулық, сабақтастық және қамқор деген бағыттар бойынша марапатталады. Қатысу шарттарына тоқталсақ, ешқандай шектеулер болған жоқ. Бүгінгі таңда өңірімізде 5000-нан астам ерікті бар. Оның 1600-ден астамы қоғамдық істерге белсенді түрде қатысады. Алдияр Айтпаев, Қазбек Арқылаев, муниципалдық телеарна.